Армысыз қадырлы көрермен, Жетсу арнасының эфирінде бүгін хабары. Алдымен елдегі ахуалға тоқталсақ, бүгінгі күнге дейін індет жұқтырғандар саны 75153 адамға жетті, оның 46790-ы жазылып шықса, өкінішке қарай бұл індеттен 585 адам көз жұмды. Президент пәрмен берді, бюджеттен ақша бөлініп жатыр, енді дәрі-дәрмектің тапшылығы болмауы тиіс. Аурухана мен емханалар медициналық керек жарақпен толық жабдықталды ма? Бүгінгі қонағы Алматы облыстық денсаулық сақтау басқармасының дәрі-дәрмек медициналық құрал-жабдықпен қамтамасыз ету бөлімінің басшысы Гүлғайша Иманбекова. Гүлғайша ханым, қош келдіңіз. Қазір ауруханалардың жағдайы қалай? Бірінші, мамандар жеткілікті ме бізде? Дәл қазіргі уақытта. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Енді бұл біздің жалғыз облыс емес, бүкіл елімізде болып жатқан сондай бір үлкен әлемде. Әлемде, да, елімізде емес, әлемде болып жатқан эпидемияның өте бір жағдай болып тұр. Біздің облысымыз бойынша қазір 17 медициналық мекемелері осы эпидемияға шалдыққан, осы коронавирус инфекциясымен шалдыққан науқастар демдеуге емдеу мәселелерімен айналысып жатыр. Ол 17 медицина мекемелерінде 510 төсек орын дайындалған. Сол жерде науқастар өздерінің емін алады. Енді кадрлар жөніне келетін болсақ, әрине бұл біздің бүкіл республикамызда сияқты кадр жетіспеушілік жағдайлар болып жатыр. Бірақ та ол денсаулық сақтау басқармасы тарапынан, облыстық әкімшілік тарапынан, медициналық университеттерде уже резиденция оқып жатқан студенттерді шақырып, сондай жолдарменен мәселелер шешілуде қазіргі уақытта. Жұмылдыру мақсатында ғой барлығын осы іске. Да, жұмылдырылды барлық жаңағы медицина колледждарында оқып бітірген, сол жерін соңғы курсты оқып отырған студенттер жұмысқа шақырылып, сондай жұмыстар жүргізілуде енді осы мәселені шешу үшін. Гүлғайша ханым, енді сіздің бөлім тек қана дәрі-дәрмекке ғана емес, медициналық құрал-жабдыққа да сіздер жауап бересіздер облыс бойынша. Осы мамандарымыздың қорғаныс құралдары, медициналық жаңағы жабдықтары қаншалықты бізге жеткілікті? Барлығы қамтамасыз етілген бе? Бұл сұрақ, бұл медициналық қызметкерлерге арналған мына құрал жабдықтарын қорғану қорғаныс құрал жабдықтарын қамтамасыз ету мақсатында ол біздің үкіметімізден бірінші резервтен, екінші резервтен қаражаттар бөлініп, осы індет басталған бірінші күннен бастап біздің дәрігер қызметкерлерді медицина ұйымдарындағы және де осы бүкіл эпидемияға күреске қарсы әртүрлі қызметкерлер жұмылдырылды ғой, солардың бәрін қамтамасыз ету мақсатында бізде үкімет тарапынан қаражаттар бөлініп, сол қаражатқа қажетті бүкіл қорғаныс құралдары сатып алынып отырылды. Осы кезге дейін республикалық бюджеттен де сатып алынды. Біздің жергілікті бюджеттен бөлінді, жергілікті бюджеттен 200 миллион бөлінді. Соған біз осы тек құрал-жабдықтар алуға, құрал-жабдықтар және антисептика дейді, дезинфекция жасау үшін сондайларды алуға, сондай қаражат бөлінді. Сол қаражаттарға біз сатып алып, бүкіл медицина ұйымдардағы медицина қызметкерлерін қамтамасыз еттік. Бұл қорғаныс құралдары бір реттік қана пайдалануға жарайтын ба, жоқ көп реттіктер бар ма? Көп рет, енді бұл жерде мен айтып кетейін, бұл жерде көп реттіктер де бар. И бір реттік жаңа қорғаныс киімдер дейді, солар бар. Біздер көп реттікте алынды, и бір реттікте кейінетін қорғаныс құралдар кемдерін бәрі алынды. Жақсы. Қадырлы көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Студия қонағына қандай да бір сауалдарыңыз болса, байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген 40-01-09-ға хабарласу арқылы сауалдарыңызды қоя аласыздар. Және WhatsApp әлеуметтік желісі де іске қосылды сіздер үшін. Сондықтан
хат жолдаңыздар, хабарласыңыздар, біз сіздерден қоңырау күтеміз. Я, құрал жабдықтың мәселесін айттық. Енді қазір халыққа ауадай қажет болып тұрған дәрі-дәрмек. Өзіңіз білесіз, өткен айда еліміз бойынша індет өршіді. Қазір кішкене басылып жатыр деп айтып жатыр. Осы індеттің өршіп тұрған сәтінде біздің науқастарымыз да өте көбейді және дәрі тапшылығы осы жерде бірден көрініп қалды. Мына жеке дәріханаларды айтпай-ақ қояйық. Себебі ол сізге қатысы жоқ. Біз мынау ауруханадағы, провизорлық орталықтардағы қоймада дәріміз жеткілікті ме? Ол науқастарға толық жетіп жатыр ма? Я бұл дәрмен қамтамасыз ету мәселелер біздің мына медициналық ұйымдарымыздағы ең бір сондай күрделі мәселелердің бірі. Біздерде осы індет басталғалы бері дәрінің тапшылығы соңғы айларда ғана байқалды енді. Басында дәрілердің бәрі жеткілікті болды. Соңғы кездерде енді бүкіл біздің еліміз бойынша аурулар саны көбейіп, соларына өзіміздің бізде дәрілерді бүкіл медициналық ұйымдарға бірыңғай дистрибьютор, СК фармация жеткізушісі сол, бір СК фармация. Ол кісілердің қоймаларында дәрілерде біраз енді әлгі олардың да запастары дейді ғой. Сол да жетпей қиыншылықтар болды. Бірақ қазіргі кезде, вот қазір енді біздің облысымызда өте көп бір дәрі тапшы болды деп айта алмаймыз. Біз әлгі бір медициналық мекемеде жоқ болатын болса, екіншіден сұрап бір-бірменен әлгі бергізіп, сондай жұмыстарменен айналыстық енді. Гүлғайша ханым, осы жерден сөзіңізді бөлуге тура келіп тұр, себебі бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосып сауалын тыңдайық, содан кейін жалғастырамыз. Қайырлы кеш көрермен. Менің дәрігер мырзаға қояр сұрағым бар еді. Тыңдап тұрмыз. Менің дәрігер мырзаға қояр сұрағым бар еді. Менің дәрігер мырзаға қояр сұрағым бар еді. Ол сұрағымның желісі мынау коронавирус, пневмония деп басқа ауруларды ұмытуға айналды. Басқа ауруларға мынау дәрі-дәрмек деген жоқ, екі-үш айдан асып кетті, жүрек ауырлық, жүрек қантам ауруларына. Әсіресе мынау операция жасатқан кеудеме, сол дәрілерді алу үшін елге шығамат өзіміздің учаскемізге хабарластық, жоқ, жоқ дедім, мына үш айға кеттім мінекей. Бұл не жағдай? Осыған жауап беріңізші. Жақсы көрермен, рахмет сауалыңызға. Сұрақ түсінікті шығар. Сұрақ түсінікті. Мен енді бұл кісіге айтайын дегенім, қазіргі уақытта енді амбулаториялық деңгейде бұл кісі өзінің ауруменен, осы науқас түріменен диспансерлық есепте тұратын болса, жаңа поликлиника өзінің сол тұрғылықты жерінен тегін дәрі-дәрмекті алуға енді құқысы бар. Жаңа ол кісінің айтып отырған диагнозы бойынша енді ол кісінің дәрісін тегін түрде алатын науқастың бірі. Бұл кісілер дәріні қайдан алады? Тұрғылықты өзінің есепте тұрады ғой поликлиника. Сол тұрғылықты поликлиникасынан алуға сол емханадан барып алады. Азаматымыз айтып отыр, сол емханадан сол дәрілерді таппай жатырмыз дейді. Бұл мүмкін нәрсе ме? Ол енді қазір мен енді ол кісіге сіздер арқылы, может, біздің менің жұмыс орнымды или менің контактный телефонымды алсын, мен ертең ол жұмысты енді біліп, ол кісіге хабарым беруге тырысайын. Дәл қазіргі уақытта, мынандай аласапыран уақытта, Гүлғайша ханым, қандай да бір жаңағындай өкпе назы айтатын бір ұсыныстар болатын жаңағы науқас, я болмаса сол науқасқа қарап отырған азаматтарымыз сіздің бөлімге хабарласу үшін қандай да бір сіздердің мынандай уақытта пандемия кезінде бір қауырт желі, жедел желі деп айтамыз, құрылды ма? Ондай байланыс нөмірлеріңіз бар ма? Егер мүмкіндік болса, көрермендерімізге оны да айта кетсек осы тікелей эфир арқылы. Ол енді қазіргі кезде барлық біздің тұрғындар да біледі, енді ақпараттар да теледидарда беріліп отыр ғой. Сейчас колл-центр деген бар ғой. Колл-центрларда
соны жаңағы тұрғындардың барлық сұрақтарына кол центр арқылы жауап алуға болады. Сол жерде жаңа қалай емделеді, қандай дәрі алады, қандай дәріге құқысы бар, сол кол центр арқылы толық жауап алуға болады. Мен сізден соны сұрап тұрмын. Алматы облысы бойынша кол центрдің нөмірін айта аласыз ба? Байланыс нөмірін қайда хабарласу керек? Қазір енді бүкіл республика бойынша 1409 ғой. 1409. Сол бойынша алуға болады. Қадірлі көрермендер, бүгінгі қонағымыз айтқандай, шынымен ақ қандай да бір сұрақтар мазалайтын болса, өзіңіздің жеке басыңызға қатысты республика бойынша 1409 қауырт желісіне хабарласу арқылы барлық сұрақтарыңызға жауап ала аласыздар. Ескерте кетейік. Енді қазір сөзіңіздің ауанынан түсініп тұрмыз, біздің облыс орталығындағы емханаларда, ауруханаларда, провизорлық орталықтарда дәрінің тапшылығы жоқ. Келіп жатыр, түсіп жатыр. Солай ғой. Қазіргі кезде біз қазір бірыңғай жеткізуші СК фармациясыменен шұғыл түрде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазір жеткізу графигі дейді біздің медициналық ұйымдардың дәрілік жеткізетін өздерінің келісім шарттары бойынша дәрілерді жеткізу кестесі бар. Сол кестесіне сәйкес қазір енді сол дәрілердің ноябр, кейінгі жылдың соңында жеткізу керек дәрілерін қазір жеткізіп беруге сонда өтінімдер берді. Қазіргі уақытта әр медициналық ұйымдарға дәрілер жеткізілуде. Сонымен біздің енді облыстық әкімшілік тарапынан осындай дәрінің тапшылығын қалайда шешу мәселелері қарастырылып, сол облыстық мәслихаттың шешімімен қазір бізде 500 миллион теңге қаражат бөлініп отыр. Сол қаражатты қазіргі уақытта біз қажетті сол стационарда жатқан біздің науқастарды, осы КВИ инфекциясымен ауырып жатқан науқастарды емдеуге қажетті дәрілердің тізімін құрастырып, тізімін дайындалып қазіргі уақытта. Қазір енді бүкіл біздің еліміз бойынша дәріні кейбір сатып алатын қоймаларда дәрі жоқ болып жатыр ғой. Соны мәселелермен шешу жұмыстарын жүргізудеміз қазір. Сол ірі компаниялармен сол дәрі жеткізетін жеткізуші потенциалды жеткізушілермен, дистрибьюторлерменен жұмыстар жүргізілуде. Қазір даже өзіміздің шетелдің жақын Өзбекстан, Россия соларменен келісім жұмыстар жүргізілуде. Сол шешілсе, ол шешілу керек екен. Сол жұмыстардың бәрі жүргізілуде, тізім дайын. Бұл бөлінген 500 миллионның игілігін халық қашан көреді? Енді оның әлгі келісім шартқа қол қой, басқа да жұмыстар бітіп атса, енді бір 15 күн, 20 күннің көлемінде дәрілер сол ақшаға алынатын болады. Жартай уақыт мерзімінде, шамамен. Шамамен енді, шамамен. Гүлғайша ханым, осы жерде бір заңды сұрақ туады. Біз Алматы облысы осы коронавирустық індет алғашқы науқас тіркелгеннен бастап, алыс жақын шетелдердегі көрші мемлекеттерден тіпті біз гуманитарлық көмектер алдық. Сол гуманитарлық көмектер нақты өзінің жетер жеріне жетті ме? Және әлі де ондай көмектер болады ма? Алматы облысына қаншасы бөлінді, қаншасы таратылды? Алыс жақын шалғай елді мекендерге ол гуманитарлық помощьтан жаңа көмектен қандай да бір медициналық құрал жабдық, дәрі дәрмектер барды ма? Халық алып жатыр ма оны? Әрине, бұл көп деген жаңа сіз дұрыс айтасыз. Бізде алыс, шалғай, бізге көп деген елдерден гуманитарлық көмектер біздің облысымызға келді. Сол ол көмектер біздің қоймаға қабылдау алған күннен бастап, біздерде жаңағыны ол халықтың сол әр аудандардағы жатқан науқастардың санына қарай, қажеттілігіне қарай бөлінеді ол. Өз уақытысында дереу бөлінеді де. Медицина ұйымдары өздері уақытысында кесте бар. Сол кестеге сәйкес бәрі де қамтамасыз етіліп жатыр. Енді бүгін міне осы сағат кешкі 8-ге дейін гуманитарлық көмекті күтіп отырмыз. Қай мемлекеттен? Бұл Үндістан мемлекетінен, Турция мемлекетінен келу керек. Дәрі-дәрмектер и
қорғаныш құрал заттары, жабдықтары келу керек. Қазір әлеуметтік желіде мынандай жазбалар тарап жатыр. Ауруханада ем алып жатқан науқастар қосымша дәрі іздеп жатқандығы. Онымен өзіңізде хабардар шығарсыз. Мәселен, аскорбин қышқылы, натрий хлорид, гепарин сынды тағы да әртүрлі антибиотиктер сұратып жатыр. Дәріханадан таппай жатырмыз деп жатыр. Бұл демек біздің ауруханаларда бұл дәрінің жоқтығынан іздеп жүр ғой, солай ма? Иә, бұл енді дұрыс айтасыз, қазіргі уақытта міне аскорбинка, жаңа гепарин дейді, сол дәрілердің жетпеушілігі, жоқтығы бар больницаларда. Ол мәселелер енді өзі жаңа мен сізге айттым ғой, кестеге сәйкес енді мына облыстық біздің үлкен больницада және басқа мынау Талдықорған қалалық біздің көпсалалы ауруханаларда ол мәселелер шешіліп жатыр қазіргі кезде. Жаңа айттым ғой сізге, ЕСКА фармация жаңа жеткізушісімен күнделікті жұмыстар жүргізіледі, жан-жақтан хабарласып дәрілер. Енді бүкіл Қазақстанда жетіспеушілік болған соң осы дәрілердің әрине қазір жоқтығы байқалып жатыр біздің облыста да. Бұл тапшылыққа жаңағы негізгі осы дәрі тасымалдау, дәрі жаңа облысымызға республика бойынша жаңа өзіңіз айтып тұрсыз, ЕСКА фармация деп айтып жатырсыз. Бұлардың ісіне де тергеу амалдары жүргізіліп жатқанына қандай да бір кедергілер, кешігулер болып жатқан шығар тапшылыққа. Ол жағы кері әсер етіп жатқан жоқ па? Жоқ, ондай кері әсер болып жатқан жоқ. Қазіргі кезде енді ол тексеру жұмыстары өзі құқықты органдар өздері қарап жатқан шығар оны біз. Бірақ жұмыстар тоқтаған жоқ. Жұмыстар тоқтаған жоқ. Ол күнделікті сол жердің мамандарымен біз хабарласамыз. Дәріні мен қамтамасыз ету барлық сұрақтар бойынша ол жұмыстар жүргізіліп жатыр өзі. Енді өзіңіз жақсы білесіз, Денсаулық сақтау министрлігінің бүгінгі күнге дейін жаңағы тіпті 11-ші ме, қателеспесем 10-ші ма клиникалық протокол. Иә, бекітілді. Иә, ол протоколмен таныс шығарсыз. Дәл қазір біз науқастарға қандай дәрілерді ұсынып жатқанымыз, сол протоколға сәйкес сол дәрілер, негізгі дәрілер бар ғой. Бар. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық, содан кейін жалғастырамыз. Қайырлы кеш көрермен, сіз байланыстасыз. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз. Сіздерде мынау қазір дәрі дәрмек деп айтып жатсыздар, жан жақтан гуманитарный помощь керек деп айтып жатсыздар. Мына мен өзім гипертоникпін. Жаңаны 42500 туралыға бір 10 рет, 10 емес 20 рет звонит еттім, өшіріп тастап жатыр. Менде мүгедек бала бар, екінші топ. Күйеуім 92-ші жылы қайтыс болған. Маған қандай нелеріңіз бар, дәрілеріңіз, көмектеріңіз? Рахмет көрермен сауалыңызға. 42500 атаулы әлеуметтік көмек жөнінде жергілікті жердің жұмыспен қамту орталығына хабарласасыздар. Болмаса біз осы WhatsApp әлеуметтік желісінде өткен хабарда келген барлық хаттарға түгелдей дерек 50 шақты SMS хаттарыңызға жауап бергенбіз. Сол жерде нақты көрсетілген қай жаққа хабарласу керек екен. Жұмыс уақытында бәлкім хабарласып білерсіздер. Ал енді жаңағы мынандай мүгедек жандарға дәрі-дәрмектен қандай да бір көмек бар ма бізге деп жатыр. Ондай көмектер жалпы қарастырылған ба? Ондай енді бұл жерде мен айтып өтсем, мүгедек жандар емес, бізде Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің номер 666 бұйрығы бойынша сол жерде қандай санаттағы науқастар, қандай ауру түрлеріменен жаңағы тегін дәріні алады. Жаңағы диспансерлік учетті, диспансерлік есепте тұрған науқастар сол жерден барлық қажетті сол жаңағы бұйрыққа сәйкес қажетті дәрілерін алады, ала алады. Жақсы, бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосып көрейін. Көрермен, сіз тыңдап тұрмыз, амансыз ба? Сәлеметсіз ба? Сізге сұрақ қояйын деп едім. Мына амбулаторлық ем қабылдап жатқан науқастарға, үйінде ем қабылдап жатқандарға дәрілік көмек беріле ма, беріле ма? Сосын кейін жаңағы контактныйларды нешінші күндері алады, контактныйлардан ПЦР анализін. Рахмет көрермен сауалыңызға. Үй жағдайында емделіп, ем алып жатқандарға, я біз жаңағы ауруханалар толып кетті, кейбір кішкене науқасы ауруы жеңілдерді үйде де жатқызып, жаңа онлайн бақылауда дәрігерлеріміз тексеріп жатыр. Оларға қандай да бір дәрілер тегін жете ме дейді. Және енді ПЦР зертханаға байланысты бұл сіздің құзыреттілігіңізге кірмейтін шығар. Иә, оны енді. Толыққанды жауап беріп кетсеңіз бір алғашқы сұрағына.
Алғашқы сұрақ жаңа амбулаториялық деңгейде жаңа үйде емделіп атқан науқастарға сізде жергілікті емханаларда жаңағы білесіздер қазір теледидарда ақпараттарда айтылып жатыр мобильді бригадалар барып врачтар өздерінің диагноз қойып сол науқастарды емдейтін қандай дәрі дәрмектер алу керек қандай сол тұрғылықты емханада қажетті дәрілердің жаңағы сол емханада бар дәрілерменен тегін түрде босатылады дәрі жағынан да көмек көрсетіледі. Хабарласқан тағы бір көрерменіңіз бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш көрермен, біз сізді тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум, мен сол жаңа айттым ғой. Осыдан 10 күн бұрын мен жаңағы дүрі кетпей бауытым, өзім давлением тұрып тұрамын, жүрегім ауырады. Енді сол учет жаңа система, өзім сатып алып системаларымды жаңағы секторге алып қойдым. Одан бір 3-4 ай жақсы жұмыстар қайталап маған қайтадан тиіп жатыр мынау ынтығып тамағымнан ұстап кепраға беріп сөйтіп жатыр енді. Ал енді маған больницадан жаңағыдай көмек бола ма, тегін дәрі деген бізге бола ма? Баламның өзі тасымайтын ауырады, балама да тұмау дейді астматик, ондай төпті. Бізге сол көмек бола ма екен деген ойым ғой. Сол бізге тегін дәрі беріле ма больницадан, укол дәрі жаңағы құятын бірдеңке. Рахмет көрермен сауалыңызға, тез сауығып кетуіңізге тілектеспіз. Жаңа алғашқы хабарласқан көрерменімізбен сауалы жақын. Жақын, иә. Сол жаңағы мобильдік топтар құрылды дедік қой, дәрігерлер үйдіге барып жаңағы ем-домын жасайды. Иә, ол топтың онда жүрген дәрігерлердің қолдарында тегін дәрі бар ма? Халық осын сұрап отыр. Бұл жерде енді жаңағы біздің көрерменнің қойған сұрағы бойынша ол кісі енді өзінің сол қан қысымының жоғарылағандығы жүрегі ауыратын жаңағы мен айтқан біздің тегін дәрілер берілетін санаттағы болса ол кісі онда сол поликлиникадан өзінің тұрғылықты емханадан тегін берілетін дәрісін алуға болады. Ол кісі барып өзінің дәрігеріне қаралып сол емханада өзінің қажетті дәрісін алуына болады. Жақсы, көрермендерімізге түсінікті шығар. Енді дәл қазіргі уақытта аскорбин қышқылы мен мынау глюкоза жоқ деген халық көп. Бұл витаминдердің расымен де бұл дәрілердің тапшылығы неде? Бұл қоймамызда жоқ па? Бұл дәрілердің тапшылығы енді Гүлғайша ханым, бұл сұраққа қазір көрерменіміздің сауалынан кейін жауап беріп кетейік, кешірім сұраймын. Қайырлы кеш көрермен, сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен бір... Алло. Тыңдап тұрмыз, сауалыңызды қоя беріңіз көрермен. Менікі гипотериоз. Энтерокт мені ноябрьде алды, енді мені қанша болды. Әлгінге де барсаң жоқ-жоқ дейді. Сол энтерокт қашан түседі? Дәрінің атауы түсінікті ме сізге? Эутерокс. Жақсы көрермен, сауалыңызға рахмет. Қазір енді біздің алған мәліметтер бойынша мына амбулаториялық тегін дәрілер қамтамасыз ету мәселелері бойынша енді бізде қазіргі кезде бір көп бір қиыншылықтар болған жоқ. Мына эутерокс дәрілерін мен енді ол кісі хабарлассын бізге. Мен ол мәселені мына жеткізушілер онда біздің СК фармация жеткізеді. Сол арқылы білейін, ол мәселе ол кісінің мәселесін шешуге енді көмектесуге болады енді білейін. Жаңағы алғашқы сұрағымызға оралсақ, аскорбин қышқылы глюкозаға жөнінде. Енді аскорбинка глюкоза бұл дәрілер қазіргі кезде мына науқастардың біздің мына коронавирус инфекциясына шалдыққан барлық науқастарға бір өте қажетті дәрілердің бірі болып отыр. Біздің еліміз бойынша ондай науқастардың саны өте көбейіп кетті. Сол себептен де қоймаларда да бар жаңағы қоймалардағы запас дәрілердің де саны жетпей сондай қиыншылықтар болып жатыр енді. Бұл мәселелерді қазір шешілуде жаңа айтып кеттім ғой енді. Біздер мынау облыс әкімшілігінен бөлінген, біздің мәслихаттан бөлінген жаңағы ақшаға сол дәрілерді алуды біз жоспарлап отырмыз.
Жаңа мен бір сөзімді айтып кеткен мынау 11-ші, иә, клиникалық протоколдың ішінде ешқандай антибиотик жазылмаған, тағайындалмаған деп жатыр. Бұл қаншалықты рас? Және бұның ішінде осы аскорбин қышқылы мен глюкоза бар ма? Ол протоколда аскорбинка, глюкоза жоқ ол. Енді бұл жерде, бұл протоколда негізінде қазір мынау қанды сұйықтататын дәрілер кірді жаңадан, оны естіп атсыздар. Енді ол әр науқастың ауруының өзінің деңгейіне байланысты жаңағы антибиотиктарды нұсқау беретін врачтар, жаңағы дәрігерлердің. Ол әлгі аурудың жағдайына байланысты ғой. Антибиотик керек болатын болса, бір науқас антибиотик керек, салу керек. Жалпақ тілмен айтқанда, бір дәрі маған жағуы мүмкін, сізге жақпауы мүмкін деген сынды. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіңіз бар екен. Байланысқа қосып көрейік мүмкіндік болса. Аман, сіз бе көрермен, сізді тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз бе. Тағы да сұрақ қойғым келіп тұр. Қазіргі кезде поликлиникадағы участковый врачтар қалай қабылдайды? Сосын кейін үйге бара ма, жоқ па? Рахмет, көрермен, сауалыңызға. Иә, сауал түсінікті шығар. Қазіргі кезде қазір емхананың бұл сенде өзінің дәрігерлерін сұрап тұр ғой. Учаскелік дәрігерлер. Учаскелік дәрігерлер қазір білесіздер, барлық жерде карантин режимі белгіленген ғой. Сол себептен қашықтан онлайн режимдеміз, сол бойынша телефон арқылы хабарласып, жазылып, сол өзінің дәрігерінен кеңестер алуына болады. Рахмет, Гүлғайша ханым, біз тікелей эфирде болғаннан кейін сізбен біздің сұхбатымызда өз аяғына жетті, тәмам деп ескертіп жатыр. Сондықтан енді бір нәрсені біз анықтауымыз керек қой. Бұл жаңағы жергілікті жердің дәрігерінің тағайындаусыз ешбір дәріні қолдануымызға болмайды. Болмайды, әрине. Болмайды. Оны дәріханадан барып жаңағы бассыз көзсіз сатып алып, үйімізге жинап қойымызға тағы да болмайды. Ол да болмайды. Осы сынды халыққа айтар бір ауыз сөзіңіз болса, мархабат, қысқа нұсқа. Енді жаңа сіз өте дұрыс айттыңыз енді. Бұл қазіргі уақытта біз көріп жатырмыз, әлгі халық мына дәрі керек екен, алып қою керек екен, мынандай дәрілерді қолыңда болу керек деген бір сондай үлкен шу дейді ғой, сондай орын алды. Бірақ ол енді мен өзіміздің осы облыстың тұрғындарына негізгі айтатыным, ондай әлгі неге берілмей, үлкен дәрігерге бару керек. Дәрігердің кеңесіменен қажетті дәрілер, дәрігердің тек айту кеңестері арқылы алу керек. Өз бетімен дәрі алып, үйде көптеген кейбір науқастар сондай бір жол бермейтін жағдайларға душар болып жатыр. Ол жағы дұрыс емес. Сондықтан облыс тұрғындарын айтарым, дәрі-дәрмектерді, қажетті дәрілеріңізді тек дәрігердің кеңес арқылы алыңыздар. Қалай болса, әр дәрілер керек деп, антибиотиктерді ала берген, ол өте дұрыс емес деп ойлаймын. Рахмет, бүгін уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап беріп, көрермендеріміздің сауалына да жауап беріп жатырсыз. Лайым, дәрі тапшылығын көрмейік, жақсы күндерде ғана жүздесейік деген тілек айтайын. Қадірлі ағайын, қазақ ауырып еміздегенше ауырмайтын жол үзе дейді. Сақтанайық, сақ болайық, өзіңізді де, өзгені де сақтаңыз. Амандықта жүздескенше.